Армысыздар, қазақ елі. Мен бүгін қазақтың жігіттерін айтқым келеді. Жігіттер, мынау Қытайдың, мысалы, қазір міне бір видеоны көрдім. Қазақтың қызын шырылдатып екі қолынан сүйреп әкетіп баратыр Қытайлар. Үйленуге әйел қылуға, өзіне қатын қылуға әкетіп баратыр. Қазақтың қызын әкетіп баратыр. Ол Қытайдың жерінде, жер-жерде болып жатыр. Анау Қытайды көрмеген, тіпті Қытайша білмейтін, Қытайды көрмеген қазақтың ауылдары түкпірдегі. Соларға барып, арасынан бүкіл еркектерін қамап тастаған ол жерде. Қыздары ғана әйелдерді қорқытып, жаңағы қыздарын алады, өздерін әкетіп жатыр солай. Әйел қылып. Кейбір естіп жатырмыз енді, ол кейбір еркегі жоқ үйлерге кіріп алған дейді мысалы. Барады, ойына келгенін жасап кетеді мысалы. Бұл Қытайдың жерінде болып жатыр. Кеше анау Қастер мен Мұрагер деген келді ғой. Оларда неше түрлі сұмдықтарды айтып жатыр мысалы. Ойына келгенін жасап жатыр Қытайлар қазір. Ойына келгенін жасап жатыр. Енді олар мұнда келмей ме ертең бізге? Бізге келді олар, осында олар. Ертең осында жасайды соның бәрі. Ана жақта не жасады, соны мұнда жасайды. Емін еркін жасайды. Сонда не істейсіңдер, жігіттер? Түрмеге сені де қамайды ғой ертең. Сонда сен әйелің, қызың не болады сен? Міне болып жатыр. Ол ойдан шыққан, бұл кино емес. Бұл бір шетелде басқа жақта болып жатқан жоқ, өзіміздің қазақпен болып жатыр ол қазір. Сен ертең әйеліңді өзің түрмеге қамап тастайды, неше жылға. Мысалға анау жігіттер айтады, жаңа қашып келген. 4-5 жыл дейді ол, әйелдер дейді, еркек көрмейді, енді жатыр түрмеде барлығы. Олардың өздері мысалға көшеге шықпаса, үйінде қамалып отырса, тисе береді келеді дікіңдеп. Ол қараңыз, қандай психология, қандай санаға ауыр соққы ол, оңай ма ол мысалға? Сосын келеді, ол ойына келген жасайды. Адам ол сынады ол. Ол бәлен жыл деген оңай емес ол. Сосын әйел көнеді, сынады. Ал енді сол күйеулеріне келеді, ажырасып кетіп жатыр мысалы. Ол семьялар жоқ деген сөз, болашақ жоқ, ол тапталды. Қазір әлі де мінекей әкетіп жатыр, айтады. Кәдімгідей бір күн бұрын звондайды екен, сені әкетеміз түрмеге деп. Қандай ауыр. Ол кейбірі өзіне қол жұмсайды содан кейін. Бұларға керегі сол. Қазақтар жойылсын, ұйғырлар жойылсын деп отыр. Жерін алу, иемденіп қалу оларға керек сол. Мына біздің кең байтақ жерге келсе, біз не істейміз оларға қарсы? Біз дым істей алмаймыз оларға қарсы. Осыны ойладыңдар ма, жігіттер? Осы ойларыңа бара ма? Қазір сендер күнкөріс үшін жүрсіңдер, я ақша табам, семьямды қалай асырайым? Атасына нәлет ондай күнкөрістің. Сені қорадағы мал сияқты ұстап отыр Қытайдағы қазақтарды. Қорадағы мал сен аяғынан сүйреп апарасың да, қойыңды жығасың, 4 аяғын байлайсың да, бауыздайсың, өзіңе тамақ қыласың, былайша айтқанда, керегіңе жаратасың. Болды, қазақтарды сонда осылай жасап жатыр қазір. Мына жерге келеді, олар уже міне, олар ұйғырларға бастады, қазақтармен жалғастырып жатыр өз жерінде. Біздің жерге келді, міне түрме салып жатыр мысалы. Кеше 4 қытайлық алды, бір қазақты өлім шығып күрекпен сабады мысалы. Енді қазақтар келіп оларды сабады. Олар деген қазақтың жерінде түрмеге қамады. Қазақты түрмеге қамады. А Қытайларды оларға дым болған жоқ. Бұған ойланбайсыңдар ма, жігіттер? Ей, қазақтың жігіттері, барсыңдар ма сендер? Сендер ана бетімен лағып отырған, ана имамдар тыңдап отырсыңдар. Бетімен лағып отыр, соны ақыл ойланбайсыңдар ма сонда? Ол не айтып отыр мынау мысалы? Ана жерде неше еркек отыр, қазақтың жігіттері отырсыңдар. Біреуің тұрып, әй, не айтып отырсың деп айта алмайсыңдар, а? Сонша буын жоқ сендерден. Сендерден намыс жоқ. Құл болып кеткенсіңдер сендер, әбден басылып, сорлы болып қалғансыңдар. Қытай келсе, соған дайын отырсыңдар. Келеді олар. Сен табанның астына жатасың, басқа жоқ, жол жоқ. Бірақ сен табанның астына да жатқызбай, жойып өлтіреді сен. Қырат, жояды сен. Мына бүгінгі біздің полицейлер, біздің әскерилер, анау батыр тұлғалы жігіттер, ірі жігіттер.
қазақтар сүйрелеп жүрген, үлкенін кішісіне қарамай, балаға кішкентайға қарамай атасынан нәлет сүйреп жатыр, бәрін апарып тығып жатыр. Ей, сендер жігітсіңдер ме, еркексіңдер ме? Сендердің балаларың, ағайын туыстарың бар ма? Көріп отыр ма олар сендер не істеп жатқандарыңды? Қытайға жығып беріп жатсыңдар. Назарбаевтың артында отырған Қытай, Назарбаев арқылы отырған. Сонда не үшін собырлар алады 300 000 теңге? Сол үшін ба? Ақша үшін? Бүгінгі күнің үшін? Ертең сен де сорлайсың, түрмеге сен де кіресің, сенің де қызыңды Қытай сүйреп әкетеді үйінен. Апарады, өзін қойнына салады. Сол керек пе саған? Біз қазір үлкен, сонша кең, байтақ, халқымыз мол ел емеспіз ғой, біз шағын ғанамыз. Бізге Қытайдан тек қана белді ауыстырсақ қана біз жеңеміз Қытайды. Басқа жол жоқ. Бірақ уақыт шегеріліп, уақыт өтіп жатыр. Намыстарың қайда сендер? Егер бүгін намыспен шықпасаңдар, намыстанып осыны міне ақыл сана ойға салып осыны ойланып, мынау не сұмдық мынау деп ойланып, мынау масқара, мынау не істеп жатыр мыналар? Шындығыменен ғой, қорқынышты. Осыған қазір намыстанып күйіп шықпасаңдар, ертең аштықтан қалтырап шығасыңдар. Онда уже Қытай кіріп алған деген сөз. Саған бүгінгідей ақшаң болмай сенің. Сен қазірдің өзі қалт-құлт етіп отырсың, сонда да сен тұрып етпейсің орнынан. Бір Құдай бар деп отырсыңдар, бір Құдай бар деп. Сақтанғанды сақтаймын дейді, Құдай да айтады. Сақтанғанды сақтаймын дейді. Енді ертең сендер, ертең аштықтан шықсаң сен, ұйғырларды не істеді? Бір қызын зорлады, интернетке салды. Содан кейін олар намыстанып шықты. Оларды алды да 2 күннен кейін автоматпен қырды кәдімгі көшеде жүргеннің бәрін. Қазағы демей, басқасы демей, ұйғыры демей. Артынан келесілер келіп, анау тиеп машинаға алып кетті мысалға, өліктерді. Тірісіне, жаралысына қарамай. Содан басталған бұл, о жақта. Ал саған келеді ертең, саған да осы жасалады. Ол міндетті түрде жасалады. Егер бүгін сен намыстан шықпасаң, ертең сен аштықтан, жоқшылықтан, осындай бір сорлықтан шығасың. Сен олай қызыңды қазір міне зорлап отыр. Сен намыстанып отырсың ба? Сен ұйғыр құрлы жоқсың сен. Сен намыстанып отырған жоқсың сен қазір. Күйік болып отырсың, күйік. Ертең күн не боламыз? Ағайын, ес жинамасақ, қазақтың жігіттері барсыңдар ма? Батырдың ұрпағымын деп жүргендер. Барсыңдар ма сендер? Не болып жатырмыз біз? Ел не болады ертең?